Қызылордада 18 жастағы жігіттен ірі мөлшерде синтетикалық есірткі заты тәркіленді. Ол Қарасора 2024 іс-шарасы барысында қолға түскен. Полицейлер оны тоқтатып тексеру кезінде қол сөмкесімен қалтасынан 64 тана ақ түсті ерекше иісі бар ұнтақ зат тапқан. Ол қара изолентпен оралып дайындалған екен. Кейіннен жігіттің оларды арнай орындарға жасырып кетіп отырғаны белгілі болған. Күдіктінің қала аумағында есірткі жасырған 30 нүктесі табылды. Сараптама қорытындысымен тәркіленген ұнтақтың жалпы салмағы 148 грамм, психотроптық заттарға жататын бекітілді. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалыққа алынды, тергеу жүргізілуде.